Парламент мәжілісі сайлауына 7 саяси партия қатысып жатыр. Тізімді Аманат партиясы бастайды. Кейін ауыл республика партиялары, сондай Қазақстан халық партиясы, Байтақ жасылдар партиясы, Ақжол және Жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы жалғайды. Көпшілік олардың сайлау алды бағдарламасымен танысып үлгерді. Мысалы, Аманат партиясы әлеуметін көтеруді көздейді. Ауыл агроахуалды түзеуге талпынбақ, республикалықтар жаңа Қазақстанды құруға әрекет етеді. Қазақстан халық партиясы нағыз халықтық мемлекетті қалыптастыруды көздейді. Байтақ партиясы әсіресе бюджет саласындағы шешімдердің ашықтығына қол жеткізбекші. Ақжолдықтар әдеттегідей кәсіпкерлердің мүддесін қорғауға атсалысады. Ал Жалпыұлттық социал-демократиялық партия әлеуметтік жауапкершілік үшін күреседі. Мәжіліс депутаттарының мандатына осы партиялар 281 үміткерді ұсынды. Бұл ретте кандидаттардың 38% әйелдер, жастар және мүгедектігі бар адамдар.